Ертең 2 қазан, яғни Жанек екеуміздің алғаш рет жұп болғанымызға бір жыл болады, Құдай қаласа. Былай қарап отырсаң, енді прям тойлайтын мереке емес, бірақ адамды жақсы көрсең, кішкене көңілін аулағың келеді, қуантқың келеді деген сияқты. Соған Жанекті қуантуға келіп тұрмыз қазір. Абайлап тағы Мехмет екеуміз келіп тұрмыз. Естесу қалайлы, жан рахаттанды. Ал, жаным, біздің жұп болғанымызға, Құдай қаласа, ертең бір жыл болады. Осы уақытқа дейін менімен бірге жүрген, қолдауыңа, демеуіңе, жалпы махаббат беріп жүргеніңе көп көп рахмет. Қанша ұрыс, қанша реніштер болсын арамызда да, ең бастысы біл, мен сені жақсы көремін. Қазір сені қуантатын боламын. Жанымда жаным өзің. Өзім ілініп барады, сені көргім барады. Сағаттар қалды тыныш, тыныш. Көңілін білдіріп жатыр. Жаным, мен сені өте қатты жақсы көремін, өте қатты бағалаймын, сыйлаймын. Әрқашан осылай бір бірімізді қуантып жүре берейік. Сенің бір құшақтағаның, бір сүйем деп айтқан сөздерің мен үшін үлкен бақыт. Сондықтан сені өте өте қатты